Әбу Даби Плазаның айналасындағы шу енді басылып жатқанда, Астанада тағы бір еңбекта уыш қалтыр. Бұл жолы Құлагер құрылыс компаниясының жұмысшылары 4 айдан бері жалақымызды алмадық деп Нұр Отан арызданды. Тек құрылысшылар ғана емес, қосымша мердігерлер де 30% ақшаны бас мердігер ұстап қалады деп ашық айтты. Бұл жігіттер 4 ай бойы қолда барымызды ломбардқа өткізіп күн көріп келдік дейді. Кепілге қоятын ештеңе қалмаған соң ғана шыдамдары таусылып бас мердігермен сөйлеспек болған. Алайда есіктен әрі салмапты. Охранниктер кәдімгідей біз итеріп-итеріп шығарып жүрді. Ты кто такой деп? Бейсенбай деген директор бар дейді Құлагердің. Демалса кеткен, қай жақ кетті Анталияға. Жұмысшылары жалақы қалмай тентіреп жүргенде құрылыс компаниясының басшысы қай ақшасына қыдыруы мүмкін. Қосымша мердігерлер үстімізден 30% қаржыны жолын жеп отыр деп қалалық Нұр Отан басшыларына арызын айтты. Ну, то есть вы хотите, вы не голословно сейчас говорите, вы хотите сказать, что вы 27,5% платите генпарядный Құлагеру или Атыраустрой, да? Да. Смотрите договор. Жиынға қатысып отырған Құлагер компаниясының басшысы, бұл кісілер менімен тікелей жұмыс істемейді. Арада тағы бір қосымша мердігер бар деді. Ал 27% алып қалады дегендер өтірік. Жалақыны да уақытында аударғанбыз деп отыр. Біз төлеп бердік. Енді ары қарай сол біздің төлеген ақшалар қайда кетті, біз ары қарай білуіміз керек. Енді ол бір күндік шаруамен шығар деп ойлаймын. Бір күндік шаруа емес әрине. Әбу-Даби мәселесін шешкен тәжірибеміз бар деп мақтанғандай болған Нұр Отан өкілдері бәрі бақылауда болады деп уәде берді. Сегодня я буду докладывать руководству города. Бүгін қала басшылығына осындай жағдай бар екенін баяндаймын. Ары қарай заңсыздық жасағандарға қатысты қатаң шара қолданылады деп ойлаймын. Мейлі бас мердігер болсын, қосымша мердігер болсын. Осы мәселе бойынша арнайы жұмыс тобы құрылып, күн сайын құрылысшыларды қабылдайтын болып шешті. Тіпті сенбі және жексенбіде де демалмаймыз деп отыр. Ал екі жақтың дауына куә болған республикалық кәсіподақ өкілдері қосымша мердігерге ысыра салу деген болмайды деді. Жұмысшылардың да сауатсыздығын еске салуды ұмытпады. Ең бірінші еңбек шартын талап етіңдер, екіншісі барған жерлерінде міндетті түрде сендер өздеріңіз жаңа кәсіподақ құрыңдар. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.